14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Армысыздар, қадірлі көрермендер. Эфирде Жамбыл облысы әкімдігі денсаулық сақтау басқармасының ұлтсаулығы хабары. Елімізде ақпан айының 24-нен наурыз айының 24-не дейінгі аралықта дүниежүзілік туберкулезбен күрес күніне орайластырылған туберкулездің алдын алуға арналған айлық өтуде. Туберкулез бұл өкпе және лимфа түйіндерінде ерекше қабыну өзгерістерінің пайда болуымен сипатталатын жұқпалы ауру. Ол тек өкпе ауруы ғана емес, сонымен қатар адамның барлық ағзаларының, сүйектердің, бүйректердің, мидың, және ми тері қабықтарының, терінің, көздің және басқа да ағзалардың зақымдануы. Жұқтырудың негізгі көзі туберкулездің ашық түрімен ауыратын, яғни сыртқы ортаға микобактерияны бөлетін адам. Біз бүгінгі хабарымызда туберкулез ауруы және оның қалай алдын алуға болатындығы туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Олар Жамбыл облыстық фтизиопульмонология орталығы бас дәрігерінің ұйымдастыру әдістемелік жұмыстар жөніндегі орынбасары Жолдасова Гүлзия Сәбитқызы. Облыстың штаттан тыс фтизиопедиатры Бекпенбетова Ақтолқын Сүйіндікқызы. Және осы орталықтың хирургия бөлімінің хирург дәрігері Алиев Ерназ Уәлиханұлы. Қош келдіңіздер студияға, Гүлзия Сәбитқызы. Жалпы әңгімемізді өзіңізден бастап, осы қазіргі уақытта, осы соңғы 10 жылдағы аурушаңдық, өлім жітім көрсеткіші және жалпы осы аурудың таралу деңгейі туралы айтып берсеңіз. Жаңағы осы сөзбен өзіңіз айтып өттіңіз, туберкулез жұқпалы дерт, өкпе, көп жағдайда өкпе ағзасын жарақаттайды. Туберкулезге еліміз бойынша, оның ішінде облысымыз көлемінде де туберкулезден соңғы жылдары аурушаңдық көрсеткіші төмендеуде. Соңғы 10 жылда айтатын болсақ, соңғы 10 жылда туберкулезден алғашқы аурушаңдық көрсеткіші 2-3 есеге төмендеді. Абсолюттық санмен айтатын болсақ, осыдан 10 жыл бұрын 883 болатын болса, 2020 жылы 409-ға шейін азайды. Өлім жітім көрсеткіші де сондықтан төмендеуде. Өлім жітім көрсеткіші соңғы 10 жылда 4,5 есеге төмендеді. 88 болған болса, осыдан 10 жыл бұрын туберкулезден қайтыс болған. 2020 жылдың қорытындысы бойынша 22 науқас қайтыс болды бізде. Яғни бізде жылдан жылға аурушаңдықта өлім жітім көрсеткіші де төмендеуде. Бұның барлығы әрине емдеудің нәтижесінде. Себебі елімізде туберкулезді емдеу тегін, бүкіл жағдайлар науқастарға жасалынған, сондықтан көрсеткіштеріміз осындай. Осы аурумен ауыратын науқастарға мемлекеттен бөлінетін әлеуметтік көмек түрлері бар екен, осы туралы айтып берсеңіз. Иә, науқастарымызға біздің әлеуметтік көмек беріледі. Өздеріңіз білесіздер, туберкулезге шалдыққан науқастың емделу мерзімі ұзақ, кемінде 6 айдан 2 жылға дейін емделетін болады. Оның жаңағы анализдерінің қорытындысына байланысты туберкулездің түріне байланысты сондай анықталынады. Сондықтан енді олар 6 ай болмаса 2 жылдай жұмысқа жарамсыз болып емделу барысында болғандықтан оларға өкімет тарапынан ақшалай қаржылай көмек болады. Ол көмектің де өз талабы бар. Ол жаңағы біздің науқастар ауруханадан шыққаннан кейін амбулаториялық жағдайда емін жалғастырады. Ауруханада 3 ай жатуы мүмкін, 2 ай жатуы мүмкін, қалған уақытта амбулаториялық жағдайда, яғни өзінің емханасында емін жалғастырады. Емді үзбеген жағдайда, емді үзбей емделген жағдайда ол науқастарға ай сайын өкімет тарапынан бюджеттен ақша бөлінеді. 29.868 теңгеден алды былтырғы жылы. Жалпы бізде облыс көлемінде ай сайын 450 науқастай осындай қаржымен қамтылған. 2020 жылдың қорытындысы бойынша жалпы жыл бойына 130 миллион ақша жұмсалынды. Ал ол жылдан жылға бұның да көлемі өсуде. 2019 жылы бұл сумма 119 миллион болған. 2020 жылы 130 миллион болды. Енді биылғы жылда бұл көбейді деген ойдамыз. Себебі бұның ең науқастарға анықталатын бұл ақшалай қаржының көлемі ең төменгі бір айлық күнкөрістік төлемінде анықталынады. Енді 30 мыңнан да жоғары болуы мүмкін биылғы жылдар.
ай сайын беріледі. Енді осы ауруды емдеу әдістері, бүгінгі таңда емдеу анықтау әдіс тәсілдері туралы айтсаңыз. Экспресс-тест деген әдіс тәсілдері бар. Иә, экспресс-тест деген естіп отқан шығарсыздар, GeneXpert деген аппарат арқылы біз экспресс генді молекулярының әдісімен генді молекулярының уровне анықталынады, жа туберкулездің активный, жа белсенді, белсенді емес дегенді, одан жаңағы дәріге төзімді, төзімді екендігі де анықталынады. Осындай аппарат арқылы біз дейтін туберкулездің адам ағзасында бар жоғын 2 сағаттың көлемінде анықтай аламыз. Қаламдық қордың есебінен бүгінгі таңда біздің облысымызда осындай аппарат 8 жерде, 8 аппаратымыз бар. Оның екеуі облыстық фтизиопульмонология орталығында орналасқан, а қалған 6-ауы 6 ауданда. Яғни аудандағы, ауданның өзінде де осы аппараттарды қолданамыз. Мүмкін, например, Сарысу ауданы мен Талас ауданына бір аппарат қойылған, Талас ауданының орталығы Қаратау қаласында. Одан кейін Шу ауданында, Қордай ауданында, Шу ауданындағы Мойынқұмды, Мойынқұм ауданының науқастарында қоса қабылдайды. Осындай әдіспен біз жылдам анықтаймыз. Ал енді емдеуге келетін болсақ, консервативті жолмен және хирургиялық жолмен екі түрмен емделеді. Консервативті, консервативті дегеніміз ол жаңа химия препараттар дәрілерді қабылдау әдісімен емделеді. Осы дәрілерді ол одан кейін жаңағы бізде таракальный хирургтардың ота бөлімінің консультациясынан өтеді, кеңесінен. Ота жасауға қажет болған науқастар отамен емделеді, көп жағдайда жаңа бізде таблеткалармен, химия препараттармен емделеді. Ал енді бұл жерде жаңа емделу әдісін айтып сұрап отырсыз ғой, емделу әдісі ауруханадан кейінгі амбулаториялық жағдайда емханаларда емделеді. Соңғы кездерде науқастың жағдайына байланысты олардың жаңағы жұмысына, жұмыс істейм дегендерге біз жұмысқа рұқсат береміз. Себебі туберкулездің жұқпайтын түрлері бірінші күннен бізде бүгінгі таңда емханаларда емделеді. Ал енді ауруханаға жатқан туберкулездің жұғатын түрі болғанда да таяқшалар тоқтап жұқпайтын болған кезде амбулаториялық жағдайға ауысады. Сол кезде қазір бізде видеонаблюдение, бейне бақылау емі де енгізілген соңғы жылдар, соңғы 3 жыл, 2018 жылдың 42 айынан бастап осындай емделу тәсілі енген. Ол жерде жаңа науқастарға бір апталық дәрісі қолына беріледі да, күнделікті ішкен дәріні ішіп, өзін жа бейне бақылауға, видеонаблюденеге түсіріп, оны жолдап отырады медициналық өзінің мекемесіне. Сол арқылы да біз науқастарды қадағалаймыз. Қадағалап көріп, яғни ғылыми техникалық прогресс қарыштап дамыған бүгінгідей заманда. Заманауи әдіс тәсілдер, туберкулез ауруын анықтайтын заманауи әдіс тәсілдердің барлығы жеткілікті деңгейде. Яғни ауруды емдеу мен анықтау түрі дамыды. Яғни қол жетімді деп айтқыңыз келеді. Иә, сондай. Одан кейін жаңа ғаламдық қордан біздің облысқа бөлінген жаңа смартфон телефондар бар. Кейбір жағдайы жоқ науқастарға жаңа телефонмен де қамтамасыз ете аламыз. Иә. Яғни барлық мүмкіндіктер қарастырылған. Ақтолқын Сүйіндікқызы, ал енді балалар арасында осы ауру түрін емдеу, анықтау, қандай жолды, қандай деңгейде? Балалар арасында туберкулез анықтау жолы бізде манту сынамасы арқылы жүргізіледі. Манту сынамасы бұл бастапқыны медициналық ұйымдарында жүргізіледі. Өзіміздің арнайы қауіп-қатер тобымыз бар. Оған жаңағы қауіп-қатер тобына атап айтатын болсақ, әлеуметтік жағдайы төмен отбасындағы отбасылар, одан кейін диспансерлік есепте тұратын балаларды жатқызамыз, және мынау босану бөлімдерінде БЦЖ екпесін алмаған балаларды жатқызамыз. Жалпы манту сынамасы қанша жасқа дейін жүргізіледі? Манту сынамасы балаларда туберкулез анықтаудың негізгі жолы болғандықтан 14 жасқа дейін жасалынады, ал 15 жастан бастап 17 жасқа дейін, как ересектер сияқты, ол кісілер флюорографиялық тексерістен өтілуі тиіс. Осы мантуды жасаудың негізгі үш мақсаты бар. Бірінші ол туберкулез таяқшасының жұқпағандығын анықтау қажет бізге. Екінші туберкулез ауруының өзін анықтау балалар арасында. Үшінші вакцинацияның алдында және ревакцинацияның алдында біз іріктеу үшін салуымыз керек. Бұл балалардың жалпы бұл ауруға шалдығуы, ол өсіп келе жатқан, жетіліп келе жатқан жас ағза үшін әрине қиындау болар, себебі әрі қарай өсіп келе жатқан баланың ағзасына бір кері әсерлерін тигізетін болар. Сондықтан ата-аналар бұл аурудың ауырмау үшін алдын алған жөнде болар. Осы ата-аналарға аурудың алдын алу үшін қандай кеңестер айтасыз? Туберкулезді алдын алудың негізгі екі жолы бар: арнайы және арнайы емес. Арнайы емес жолына бұл дұрыс тамақтану, спортпен шұғылдану, салауатты өмір салтын ұстану жататын болса, ал арнайы жолы бұл негізгі жол болып табылады. Ол бірінші жаңағы біздің вакцинациямыз, туберкулезге қарсы екпені алуы тиіс. Бала туылғаннан кейін қарсы көрсетілімдер болмаса босану бөлімінде алынуы тиіс.
Одан кейін екінші жолы біздің химия профилактика. Жаңа атап өткенімдей, туберкулез таяқшасы ауалы тамшылы жолмен таралатын болғандықтан, егер организмге жоғатын болса, біз химия профилактикалық жолмен алдын алу жұмыстарын жүргізуіміз қажет. Ата-аналарға айтары кеңесім бірінші кезекте, әр баланың денсаулығына әр атана өзі ең бірінші жауапты екенін сезінуі тиіс. Екпеден бас тарту дұрыс емес деп ойлаймын, себебі екпені салдыру бұл туберкулездің асқынған түрінен қорғайды. Және жеңіл, егер асқынған түрімен туберкулезді менингит, козиозный пневмония, миллиарлы туберкулез деп атап айтамыз, сондай түрлермен ауырған жағдайда жеңіл түріне өтуіне септігін тигізеді. Сондықтан алдын алу жұмыстарын дәрігердің кеңесінен кейін 100% жаңағы толық өтілуі тиіс деп ойлаймын. Ал егер жасөспірімдерге келетін болсақ, флюоротексерістен жасөспірімдер жаңа 15 жастан бастап өтуі тиіс. Егер осы флюорографиялық тексеріс кезінде қандай да бір дақ анықталған жағдайда толық тексерілу керек туберкулезге қарсы, себебі бүгінгі күнде жасөспірімдердің арасында осы флюорографиялық дақ анықталғаннан кейін тексерістен бас тартып, жаңағы өкпенің жаңағы ашық туберкулез түріне айналған жағдайлар бар бізде облысымызда. Сондықтан толық тексерістен өтіп, дер кезінде анықталуы тиіс. Алдын алуға болады. Яғни ауырғаннан ауырмаудың алдын алуға болады дегіңіз келеді. Ол болса, келесі кезекті тақырыпқа сай әзірленген бейнероликпен жалғастырсақ. Туберкулез ауа тамшылары арқылы жұғатын және ағзаға туберкулез бактериялары түскенде дамитын созылмалы жұқпалы ауру, қоздырғышы қоқ таяқшалары. Сыртқы ортадағы микробактериялар жарты жылға дейін айналға қауіпті болып саналады. Ол әңгімелесу, жөтелу, түшкіру кезінде ауа тамшылары арқылы жұғады. Дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемде жыл сайын шамамен алғанда 9 миллионға жуық адам туберкулезге шалдықса, 2 миллион адам осы аурудан көз жұмады екен. Туберкулез белгілері – тоқтаусыз жөтелу, кейде қан аралас қақырық түсу, кейде кеуде қуысының ауруы, өз-өзін жайсыз сезіну, салмақ жоғалту, қалшылдау сынды белгілер байқалады. Мұндай жағдайда міндетті түрде емханаға барып тексеруден өту қажет. Жаңа туған нәрестелерге перзентханадан шықпай тұрып, туберкулезге қарсы екпе егіледі. Перзентханада егілген туберкулезге қарсы екпе адамды ұзақ уақыт бойы осы аурудан қорғайды. Бірақ 7 және 14 жаста вакцина тағы салынады. Мұны қайталап егу деп атайды. Манту вакцина емес, ол адамның туберкулез ауруын жұқтырған-жұқтырмаған анықтау әдісі ғана. Сондықтан одан қорқудың қажеті жоқ. Жалпы бұл балаларға қолданылатын әдіс. Ал ересектер жыл сайын флюорографиялық тексеруден өтіп тұруы керек. Ең бастысы, туберкулез жазылатын ауру және оның алдын алуға болады. Шықтырған күннің өзінде дер кезінде дұрыс емделсе, пациенттің құлан таза айығып кетуге мүмкіндігі бар. Ол үшін медицина қызметкерлері ғана емес, әр адам өз денсаулығына жауапкершілікпен қарап, өзін-өзі күтуі қажет. Хабарымыз жалғастырамыз. Ерназ Уәлиханұлы. Жалпы мына Жамбыл облыстық фтизиопульмонология орталығының хирургия бөлімшесінің жұмыс туралы өзіңіз әңгімелеп берсеңіз. Хирургия бөлімшесінде 6 дәрігер жұмыс істейді. Бір заведующий 55 төсекпен қамтылған. Оның ішінде 35-і туберкулездің өкпе түріне хирургиялық көмек жасауға арналған төсектер, 5-і өкпеден тыс және қалған 15-і таракалды хирургия қызмет жасайды. Хирургия бөлімінде негізі жалпы осы Гүлзия Сәбитқызы айтып кеткендей, химиотерапия кезінде өкпесінде қуыстары жабылмаған ауруларға, науқастарға операция жасалынады. Оның ішінде жаңағыдай өкпенің резекциясы, лобоктомия және пульмоноктомия, таракопластика операциялары жасалынады. Жалпы ауруханаға түскен бүкіл науқас 100% осы таракальды хирургтармен консультациясы жасалынады. Және 2 ай, 3 ай сайын олардың ем жүргізілу барысында рентгендерін қаралып, консультациясы жасалынып отырады. Сол өкпесінде химиотерапия жүргізген кезде қуыс сақталған науқастарға осында операциялық көмек жасалынып отырады. Осы кездегіде және де таракальды койкаларды айтып кететін болсақ, анықталмаған жағдайдағы өкпедегі қуыстар, немесе өкпедегі дақтар ота жасалынып, осы гистологиялық зерттеу жасалынатты, сөйтіп барып, содан кейін диагноз қойылып, осыларға арғарай ем тағайындалынып отырады. Жалпы,
фтизиопнемология орталығының осы хирургия, сіз айтып отырған хирургия бөлімшесінде үлкен жұмыстар атқарылады дедіке. Себебі емдеудің бір түрі консервативтік дәрі-дәрмектермен болса, екінші бір түрі хирургиялық әдістесілермен емдеу. Осы хирургиялық әдістесілерге яғни үлкен басымдық берілсе керек. Осыған орай, осы бөлімшеде барлық құрылғылар, құрал-жабдықтар емдеуге қажетті не дейді, құралдар жеткілікті ме? Барлық құралдар толыққанды жеткілікті. Мына мысалға алып келетін болсақ, 2019 жылы біз торакоскопиялық қондырғы алдық. Ол 2019 жылғы MGB компаниясы Германиядан шығарылған болып келеді. Толық қамтылған, ол бізде кіші инвазивті операциялар деп аталынады. Соған арналған қазіргі таңда бүкіл операция жасауға, кіші инвазивті операциялар жасауға барлық құрал жабдықтары қамталған. Одан қалса бізге былтыр 2020 жылы видео бронхоскоп берілді. Бұл өз кезегінде 2019 жылы шыққан Японияның аппараты болып табылады, Олимпус аппараты. Өз кезегінде туберкулезді және де басқа онкологиялық ауруларды диагностика жасағанға өте қолайлы аппарат болып табылады. Одан кейін каутерлар ковиден жаңадан қамтылған, және де бүкіл ашық операция жасауға керек құрал жабдықтардың бәрі бөлімшеде бар. Бар. Рахмет. Хабарымызды бейнероликпен қорытындылайық. Туберкулез туралы не білу керек? Туберкулез – ежелгі жұқпалы аурулардың бірі. Роберт Кох 1882 жылы туберкулез қоздырғышын ашты, және бұл жұқпалы ауру екенін дәлелдеді. 20-шы ғасырға дейін бұл ауру 300-інде емделмейтін болған. Әлемдегі ең көп таралған инфекцияларының бірі. Туберкулез микробы таяқшаға ұқсайды. Сондықтан ол туберкулез таяқшасы деп аталды. Туберкулез дегеніміз не? Туберкулез бұл өкпе және лимфа түйіндерінде ерекше қабыну өзгерістерінің пайда болуымен сипатталатын жұқпалы ауру. Туберкулез бұл тек өкпе ауру ғана емес, сонымен қатар адамның барлық ағзаларының, сүйектердің, бүйректердің, мидың және ми қабықтарының, терінің, көздің және басқа ағзалардың да зақымдануы. Алайда өкпе туберкулезі жиі кездеседі. Жұқтырудың негізгі көзі туберкулезбен ауыратын адам. Туберкулез қалаша тарайды. Туберкулез адамнан адамға жөтелгенде, түшкіргенде немесе қақырғанда ауа тамшылары арқылы таралады. Туберкулез таяқшаларын сыртқы ортада ұзақ уақыт сақталу қабілеті жоғары. Туберкулез ауру тек адамдарда ғана емес, үй жануарларында да кездеседі. Ауру малдың сүті, еті жұқтыру көзі болуы мүмкін. Науқас өмір сүретін жерде санитариялық жағдайлар мен сақтық шараларын сақтау өте маңызды. Өкпе туберкулезі тұқым қуаламайды. Туберкулез ауруымен ауыратын ата-аналардың балалары сау болып туылады. Алайда сақтық шараларын сақтамаған жағдайда бала туберкулезді жұқтырады. Туберкулездің белгілері: 2 аптадан аса жөтелу, шаршау және әлсіздік, дене салмағының төмендеуі, температураның 37-38 градусқа көтерілуі, түнде терлеу, кеуде қуысының ауруы, асқынған кезде қан түкіру. Туберкулезді қалай анықтауға болады? Тері туберкулин сынамасы адамның жұқтырғанын көрсетеді. Рентгенологиялық тексеру өкпенің зақымданғанын көрсетеді. Қақырықты зертханалық зерттеу бөлінетін микробтардың бар жоғын анықтайды. Туберкулездің алдын алу шаралары: салауатты өмір салты, жылына 2 рет рентгенологиялық тексеруден өту, жыл мезгіліне қарамастан таза ауада серуендеу, жеке гигиена ережелерін сақтау, жөтел этикетін сақтау, дұрыс, тиімді тамақтану, туылған кезде БЦЖ мен міндетті түрде вакцинациялау және 6-7 жаста қайта вакцинациялау. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстанда туберкулезді анықтау мен оның алдын алу, емдеу, дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету тегін кепілдендірілген медициналық көмек пакетіне кіреді. Туберкулез үлкен ұйымдастырушылық іс-шаралар мен экономикалық шығындарды талап етеді. Сондықтан әр адамның өзінің денсаулығына деген қамқорлығы міндетті түрде болуы қажет. Сол себепті салауатты өмір салтын ұстанып, тиімді тамақтанып, профилактикалық медициналық тексерулерден уақытылы өтіп, ауырғаннан ауырмаудың алдын алуға тырысқан жөн. Жамбыл телеарнасынан берілетін Жамбыл облыстық денсаулық сақтау басқармасының ұлт саулығы хабары өздеріңізден медицина саласындағы ой-пікірлеріңізді, шешімін таппаған мәселелер жөнінде сұрақтарыңызды, ұсыныс пікірлеріңізді күтеді. Біздің байланыс телефонымыз 45-14-52. Эфирде келесі кездескенше сау-саламатта болыңыздар.